Көктемнің келуіне бір аптадан аз уақыт қалды. Күн райыда жылып келеді. Қар еріп, су басу қаупі жоғары. Өткен жылдармен салыстырғанда, биыл облыс аумағында алдын алу жұмыстары қарқынды. Әр аудан қалада көктем 2020 оқу жаттығулары өтіп жатыр. Алматы облысы аумағында көктемгі су басу қаупі бар деген 40 учаске анықталған. Өңірлік әкімдік пен төтенше жағдайлар мамандары табиғи апатқа дайын. Себебі әр ауданда қауіпті деген учаскелерде алдын алу жұмыстары жүріп жатыр. Егер де жергілікті ауылдарды алсақ, ол Қарасай ауданда Райымбек ауылымыз бар, Алакүлде ол Қамыс қала, Екпенді ауылы бар, Талғарын Талғар қаласы өзі бар, Тұзды басау ауылы бар. Және әлі Жамбыл сон ең бірінші содан күтудеміз. Осындай қауіпті аймақтарымызда. Маңызды шара әлі ауданда да өтті. Аудан әкімі төтенше жағдай бола қалса, оған жұмылдыратын салалар мен техника дайындығын тексерді. Себебі апат ауқымы үлкен болса, барлық қызметтер дайын болуы шарт. Десе де, әлі ауданда биыл бір ғана учаске анықталған. Ол Қарасай ауданы мен шекаралас жердегі 4 саяжай. Тұрғындар қауіпсіздігі үшін бұл жерде ауыл ортасынан өтіп жатқан кішігірім арықтың арнасын кеңітіп, тереңдету жұмыстары жүріп жатыр. Бұл бағыттағы жұмыстарға аудан бюджетінен қомақты қаржы бөлінген. Тау жақтан су келсе, о жақта бізде қауіп бар, сол үйлерді су басу. Соған байланысты біз жергілікті бюджетте биылғы жылы мына осындай жаңа төтенше жағдай болма, оның алдын алу мәселе бойынша 84 миллион қаражат біз биылғы жылы қарастырды резервімізде. Соның бүгінгі күні 10 миллионнан астам жаңағы қаражатты біз игердік. Оның ішінде бүгінгі күні айтып жатқаны, мына Жармұхамет пен Қошмаметтің жанындағы жаңағы саяжайларға 5 миллион 700 мың ақша бөлінді. Сол жұмыстарды біз бастап атқарылып, ертең күні жаңағы су тасқыны болған кезде сулы үйлерді жаңағы су басып кетпесін деген мақсатпен жасалған жұмыстар. Іледегі ауқымды жаттығуда адамдарды эвакуациялау пысықталды. Оларды жатын жабдықтармен және ыстық тамақпен қамтамасыз ету мүмкіндіктері іс жүзінде көрсетілді. Жалпы іледе басқару органдары, азаматтық қорғау қызметтері және авариялық құтқару бөлімдері көктемгі кезеңде төтенше жағдайларды жою, алдын алу бойынша іс-қимылдарға дайындығын көрсетті. Оқу жаттығу барысында эвакуациялық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сіздер жаңа өздеріңіз көргендей, 42-ші мектепте эвакуациялық орын жататын орын дайындап қойдық. Осында мектепте ыстық тамақпен қамтамасыз еттік. Қазіргі таңда жаттығу барысында 60 адамдай, 60-70 адамдай эвакуация жасап, соларға ыстық тамағын жататын орындарын бәрін даярлап дайындап қойдық. Мұндай жаттығулар облыстағы әр ауданында жоспарлы түрде өтіп жатыр. Осы уақытқа дейін саладағылармен 30-дан аса жаттығу өткен. Ал ақпанның 26-сы күні негізгі көктем 2020 оқу жаттығуы Талдықорғанда өтпек. Алмат Хамит, Абзал Нүсіп, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Іле ауданынан.